Атырауда аймақтық жастар форумы өтуде. Екі күнге созылған шараға Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Ресей Федерациясының Астрахань, Оренбург облыстарынан делегаттар келді. Басты мақсат ресейлік және қазақстандық жастар арасындағы достық қарым-қатынастың одан әрі нығаюына жағдай жасау дейді ұйымдастырушылар. Форум кинематография, медицина және экология бағыттарын қамтиды. Ал спикер ретінде белгілі актер Санжар Мәдеев, режиссер Асқар Бейсембин, бейнеоператор Азамат Дулатов, эколог Лаура Мәлікова мен дәрігер Берік Шәріп шақырылған. Олар форум қатысушылары үшін арнайы дәрістер оқыды. Бұған дейін көбіне форумдардың барысында жаңадай жеке өз жеке мүмкіндіктерін арттыру, личностный рост деп жатамыз, сондай бағыттарда ізденетін болса жастар, бүгінгі таңда жастардың байқағаным нақты бір өздерінің жаңадай жеке бағыттарында жұмыс жасауға сұранып жатыр. Олар өздері осы оған дейін жүргізілген интернет сауалнаманың негізінде осы кинематография, медицина, экология салалары жаңағыдай жастардың қызығушылығын танытып, сол себепті біз осы биылғы форумды осы үш бағытта жүргізіп жатырмыз. Атырау қаласында жастар форумы өткізіліп жатыр. Апгрейд сарайшық. Мен естуім білуімше бірінші жыл емес, бірақ экология саласын қосқанына бірінші жыл. Бұл өте қуанышты, себебі өзіміз білеміз, соңғы кезде планетада, жер планетасында жаңағы климат өзгеріп жатыр. Одан қалса, Атырау өңірі өндірістік өңір болғандықтан бұл экология мәселесі өте маңызды мәселелердің бірі. Сондықтан ұйымдастырушылар осы экология бағытын қосып отыр, мені шақырды. Мен өзім әртүрлі өндірістер жұмыс жасадым. Уран өндіруден бастап, құрылыс, мұнай-газ саласы.